мына шегіртке туралы Олжас Абайұлы. Былтыр өздеріңіз білесіңіз, 1 миллион гектарға жайғаланып кетті. Сол себепте биыл ешқандай кедергілері жоқ. Қаражат резервтен бөлінді, қосымша 3,9 миллиард теңге. Барлығы 8 миллиардтан астам бөлді. Иә, 8 миллиард болды. Техника бәрі жеткілікті, бірақ бір мәселе әрине ол деген мына шегірткенің өзінің жұмыртқасын тастаған жерін дұрыстап анықтау керек алаңдарын. Сол себепте біз мынандай шешім қабылдадық. Қазір мына әлеуметтік маңызды азық түліктер туралы біздің жұмыс тобымыз бар ғой, әрбір сенбі отыратын, мысалы ертең болады, тура сондай жұмыс тобын құрып бүкіл өңірлердің әкімдерінің орынбасары, аудандық әкімдердің орынбасары осы жұмысқа тарту керек, жауапкершілік болу керек. Себебі оның осы жұмыстың тиімділігі ертең дұрыстап осы алаңдарды анықтау. Себебі ертең препараттың бәрін себеміз, ол далада қалмасын. Сол себепте ертең мына осы жұмысты бастаймыз біз.